Абдулла кандай жерге чакыра аласың мен? А? Мына жерде менюуну бир сыра жок кое бир ишин десем э? Бекзат, бул жер керемет жер го, халал жер го. Халал жер? Иә. Мен кандай жерге чакыра алам билмейсиң ба? Салкын сырасы бар жерге чакырса, сылкылдатып ичип отурат не? Нөлөпкө болсо ураап отурат не сенде? Нөлөпкө? Нөлөп, нөлөп болмайды го, карам го. Оңой ма не? Ошо ишимдиги бар жерге мен бармайм, билесиң. Ошо бул жерге Анвар чакыргам. Анвар? Анвар башым жактырмайт. Не үчүн чакырасың Анварды? Не кылды? Унамайт маган ушул Анвар. Не жакпайт маган? Өткөндө класстарда өткөнүңүз не айтат, билесиң ба? Э, мен тозакка киргизип чыгарды го. Бир арак ичем деп калып едим, бир пиво ичем деп калып едим. Бекзат, Анвар сен өзүң бөлөк деп айтты, булай деп айтты, өзүң түшүнбөдүң, өзүң кулак аспадың. Кеп атам досум. Ва, ассаламу алейкум, Абдулла. Ва алейкум салам. Жакшы. Бекзат, ассаламу алейкум. Не болду Бекзат? Әлі ренжіп жүрсің ба? Анвар, сенікі дұрыс па? Сонша адам көзін жүрмін, тозаққа кіріп шығардың ба? Или сен өзің сияқты барып келдің ба? Как будто барып келген адам сияқты әңгіме айтасыңдар. Бекзат, енді біздің отырысымыз адал болғаннан кейін, сен арақ ішемін дегеннен кейін мен саған айттым. Екі сақал қойып аласыңдар да ақыл үйретесіңдер, ондай сақал менде де бар. Бекзат, мұсылман мұсылманның қайрасы емес па? Жүрегінде кек сақтама, пайғамбарға лайықты үміт бол. Деген ниетпен айттым. Е, Анвар, кім лайықты, кім лайықсыз сен есептемейтін шығарсың, или сен иманометрсің ба? И жалпы сендерге бұндай сөздерді кім үйретеді? Ұстазымыз үйретеді. Ұстазың? Мен ұстазым бар, менің сұрағым бар. Ассалаумағалейкум, ұстаз. Уағалейкум ассалам. Қалай жағдайың, жақсы ма, амансыз ба? Аллаға шүкір, алхамдулилла, өзіңіз. Жеміз шүкір Аллаға. Ұстаз, мынау салауат жарысқа қатысып жатқан едім. Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам салауат айтып, көп салауат айтып жатыр тәсім тар, бірақ жүрекпен сезінбей жатырмын. Салауат айтам, ойым басқа жаққа кетіп қалады. Сезінбей жатырмын. Бір жылай алмай жатырмын былайша айтқан кезде ше. Соны не істесем болады? Бұл мені уайымдатты негізі. Сол сізден сұрайыншы дедім. Бауырым, сіз Расулуллах саллаллаху алейхи уассалам туралы ол кісінің өмір баянын оқыңыз. Қазір бізде алхамдулилла Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы қол астында істеп жатқан ғалымдарымыздың осы Расулуллах саллаллаху алейхи уассалам туралы керемет кітаптар, осы ол кісінің өмір баяны туралы кітаптарды шығарып жатыр. Сол кісінің өмір баянын иншалла оқыңыз, кейін иншалла рахметін айтасыз, әлі рахатын табасыз бауырым. Сол өмір баянын оқысам болды ғой, түсінемін ғой. Иншалла оқып көріңіз, кейін айтасың оның қандай рахат екенін бауырым. Жақсы ұстаз, рахмет, алла разы болсын. Бірақ оқып көрмеппін, енді оқимын ұстаз. Алла өміріңізге береке берсін иншалла. Ассаламу алейкум. Молда екен іште ма? Ха, іште, іште, кіре беріңіз. Ассаламу алейкум. Субханалла. Молда екен шынымен де, как будто бір барып келген адам сап айтасыздар да, біреу барып келген айтыңызшы маған, дәлелдеп беріңізші. Енді сіз қараң, жәннатқа, жаһаннамға кім барып келіпті деп айтып жатсыз. Расулуллах саллаллаху алейхи уассалам миғражға көтерілген кездерде Аллах субханаху ва тааля Расулуллахқа жәннат та, жаһаннам да көрсетілді бауырым. Енді Расулуллах саллаллаху алейхи уассалам жәннат пен жаһаннам көрсетілгеннен кейін ол кісі әрдайым үмметін ойлайтын еді. Тіпті бір риуаятта әке шешесін немесе үмметін таңдау керек болған кезде де ол кісі біз және сіз сияқты үмметтерін таңдады бауырым. Қияметте сондай бір дәрежелер беріледі деген кезде сахабалар ол дәреже кімдерге деп айтқан кездерде ол періштелер ме деген, періштелерге ондай дәреже, ондай нығмет беріле ме десе Расулуллах сасам, жоқ. Онда я Расулуллах, ол бізге ондай сыйлықты Аллах тағала бере ме десе, жоқ. Онда я Расулуллах кімдер десе, яғни мені көрмей тұрып, Алланы және пайғамбарды көрмей тұрып, иманға келген үмметтерге сондай бір нығметтер беріледі деп айтады. Яғни қараңыз Расулуллах саллаллаху алейхи уассаламды бізді ойлап, яғни өлім төсегінде жатқан кездерінде де
Ümmeti, ümmeti, ümmeti deyip kayta kayta ümmetim deyip biz oylap kettik bağımda. Anwar, ben paygambarımızga layıksız ümmet dekenime bargı, öte katı yolup kettim bargı. Bilesin mi Bekzat, Allah Tağala bükül älemdi paygambar üçün jaratkan. Sol paygambardın ümmeti bolğa başka paygambarlar kızıkkan. Allah Tağala paygambarımıza ümmet bolğu bizge nasip etti. Bilesin mi, biz Bilal radıyallahu anh kusiyakta azan aytılmasak da, Übeyd ibn Ka'b radıyallahu anh kusiyakta Kur'an okuyalmasak da, biz Abu Bakr Sıddık radıyallahu anh kusiyakta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e yakın bulmasak da, biz Halid bin Valid siyakta güçlü bulmasak da, bırak Peygamberimiz bizi sağındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizi sağınıp, biz oğan tanıdığı ümmet bulduk. O sıkanımız kalayım aktanmayız. Aleyke ya Habiballah.